Құранда Алла Субханаху Тағала «Құл ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни». Егер Алланы жақсы көретін болсаңдар, маған еріңдер деп айт деді. Юхбибукумуллах. Сонда Алла Тағала сендерді жақсы көреді деді. Яғни Алланы жақсы көрем деп әрбір адам айта береді. Негізі бірақ ғұламаларымыз айтады, Фудайл ибн Аяд рахимахулла айтады, егер біреу сенен Алланы жақсы көресің бе деп сұраса, фаскут, үндеме деді. Үндеме, я жақсы көрем деп айтпа деді. Неге? Себебі егер біріншіден жоқ деп айтсаң, сен діннен шығып кетесің дейді. Ал жақсы көрем деп айтсаң, егер сенің халің жақсы көруші адамның халі болмаса, онда сен өтірікшісің дейді. Алланы жақсы көрем деп оны әркім айта береді. Менің жүрегімде Аллаға деген махаббат бар, мен ешкімнің Алла жібін аттамаймын, мен андаймын, мен мынандаймын дейді. Бірақ амалын қарайтын болсаңыз, ешқандай бір амал дінге сай келмейді. Адам, егер сен жүрегіңде Алланы жақсы көретін болсаң, онда фаттабиуни, маған еріңдер деді. Юхбибукумуллах. Сонда Алла Тағала сендерді жақсы көреді деді. Алла Тағаланың жақсы көргенін қаласаңыз, ертең Алла Тағала жақсы көрген құлдарының қатарында болуды қаласаңыз, онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сізге көркем үлгі болу керек. Құлшылығында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам «Жуайлат қуррату айни фиссала», менің көзім қуанышы намазда етілді деді. Яғни намазға кіргенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ерекше бір сезімде болатын. Бізге намаз сондай бір ерекше сезім беріп жатыр ма? Намазда тұрған кезде ләззаттанамыз ба? Намазда тұрған кезде, яғни бүкіл дүниені ұмытып, Алламен байланысқа түскенімізді сезінеміз бе? Егер ондай болмайтын болса, онда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға еріп жүрген жоқпыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның адамдармен мәмілесі, сахабалармен мәмілесі, үйіндегі бала шағасымен, әйелдерімен мәмілесі қарап отыратын болсақ, соның барлығы біз үшін үлгі. Соның барлығында біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ұқсайтын болсақ, пайғамбарымыздың ақылақы біз үшін үлгі. Соның барлығында біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ұқсайтын болсақ, пайғамбарымыздың ақылақы біздің бойымызда табылып жатса, сонда біз иншалла шынайы Алла Тағаланы жақсы көретін адамдардан боламыз. Яғни біз осы жүректегі Аллаға деген махаббатты күшейтіп, жүрегіміздегі ихсан сезімін күшейтетін болсақ, сол кезде біздің дініміз орнығады, сол кезде біз діннен ләззаттанамыз.